Ақжар ауданындағы Ақниет агро ИК серіктестігі 17 мың гектарға жуық жерге егін сепкен. Қазір орақ науқанына қызу кіріскен. Негізі күзгі өнім берекелі дейді ақниеттіктер. Сұлыны жинап алыпты, гектарына 30 центнерден шыққан. Қазір арпа мен бидайды оруға кіріскен. Бидайда гектарына 25-30 центнер болады деп топшылап отыр диқандар. Алаңдататын мәселе ауа райы. Мақсат астықты шашау шығармай уақытында жинап алу, ылғалдысын кептіру. 25-30 центнер аламыз деп неміз, планзамыз. Сол бары, техникамыз бар, 13 комбайнымыз бар, жандер, иностранный производство. Сосын, сол егінді бар, жақсы алып, машиналар, камаздарымыз бар, техника, кастрюлет, подвозкада. Сол севетіміз бидай, лен, чечевица, кукуруза, сенаж, сенажды 5000 гектар 6000 дайындап қойдық өзі, қысқа дайын малға. ХПП-ны прошлым году модернизацияны өткіздік, 1 миллиард 300-гі. Бүгінші мына ХП алатын 36 мың тонна. Мына сушилканы салдық. Целинная 40 дейді, оны 60 қылып істеп, 1 сағатында қазір 40 тонна су шығады. Мына ДСП 32 дейді, 1 сағатта ол 30 тонна су шығады. Хозяйствоны енді 1,5 мың тонна бір күнде су шығады алады. ХПП 2,5 мың тонна, 3 приемник пункттар бар. 3 жерден 2,5 мың тоннаға дейін алуламыз. Бидайды болсын, масличный культуралар болсын.